Қайырлы кеш. ТТК 42 арнасының эфирінде кешкі ақпараттар қызметі студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына шолу. Үкімет Қазақстаннан заңсыз шығарылған капиталды қайтару үшін қажетті рәсімдерді реттейтін заң жобасын әзірлеп парламенттің қарауына ұсынады. 27 қараша күні Екібастұз жылу электр орталығында апат орын алып, қала халқы түгелдей жылусыз қалды. Теректі ауданының Ақжайық ауылдық округінде тұрғындар түз тағысынан зардап шегіп отыр. Үкімет Қазақстаннан заңсыз шығарылған капиталды қайтару үшін қажетті рәсімдерді реттейтін заң жобасын әзірлеп парламенттің қарауына ұсынады. Бұл мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жаңадан сайланған президент ретінде үкіметке жүктеген алғашқы тапсырмасы. Бұл жайында Тоқаев 26 қарашада өткен өзін ұлықтау рәсімінде айтты. Енді президент тиісті жарлыққа қол қойды. Халықаралық Global Financial Integrity зерттеу ұйымының мәліметінше, Қазақстаннан сыртқа заңсыз шығарылған капиталдың көлемі 167 миллиард долларды құрайды. Шетел асқан ақшаны елге қайтару мәселесін қайта сайланған президент Қасым-Жомарт Тоқаев жиі айтып жүргені мәлім. Тоқаев бұл мәселені сайлаудан соң жеңіске жетіп, халық қант беру рәсімінде тағы көтерді. Президенттің тапсырмасымен бұған дейін бас прокурор басшылық ететін комиссия құрылғанды. Бұл шаруаны мемлекет басшысы өзі жеке үлестіретінде айтқан болатын. Енді міне ұлықтау рәсімінде үкіметке Қазақстаннан заңсыз шығарылған капиталды қайтару үшін қажетті рәсімдерді реттейтін заң жобасын әзірлеуді тапсырды. Бұл Тоқаевтың ел тізгінін қайталғандағы алғашқы тапсырмасы. Бұл маңызды бағыт, деді президент. Мы должны восстановить справедливость и вернуть все нелегально выведенные из страны активы. Для этого правительством будет подготовлен законопроект, который зарегламентирует необходимые процедуры для возврата незаконно вывезенных капиталов. Законопроект также будет направлен на устранение причин и условий, способствующих несправедливому обогащению и незаконному выводу активов. Все возвращенные средства должны работать на благо граждан. Их следует инвестировать в открытие высокотехнологичных производств, строительство школ и больниц, реализацию социальных проектов. Президент өз айтқандай, елге қайтарылған барлық қаражат халықтың игілігіне жұмсалмақ. Мектеп аурухана тапшылығы жойылады деген үміт бар. Осылайша Тоқаев жарлыққа қол қойды. Ал Смайылов үкіметі көпке созбай тиісті заң жобасын әзірлеп парламенттің қарауына енгізуі керек. Заң жобасы әділетсіз баюға және активтерді заңсыз шығаруға ықпал ететін себептер мен шарттарды жоюға бағытталмақ. Еске сала кетейік, бұған дейін мемлекет басшысы елдегі бай бағландарды халықтың игілігі үшін өздерінің әлеуметтік жауапкершілігін сезінуге шақырған болатын. Бұл мәселені ұлықтау рәсімінде тағы көтерді. Сондай-ақ Тоқаев жаңа президент ретіндегі жұмысын ауылды дамытудан бастамақ, алдағы 5 жылға бағдарлама қабылданатынын айтты. Қазақстан халқының 40%-ға жуығы ауылда тұрады. Ауыл ел бесігі деген халқымыз бекер айтқан жоқ. Сондықтан ауылдағы жағдайды жақсарта алмасақ, бәрімізге сын. Сол үшін мен бүгін ауылды дамыту мәселесі туралы жарлыққа қол қоямын. Осы құжат арқылы үкіметке ауылды дамытудың 5 жылға арналған нақты жоспарын әзірлеуді тапсырамын. Бұл менің жаңа президенттік мерзімдегі бірінші жарлығым болады. Әрине, бұған дейінде ауылды көркейтеміз деп ұрандатқан талай мемлекеттік бағдарламалар қабылданып, қыруар қаржы бөлінді. Бірақ одан гүлденіп кеткен ауылдар шамалы. Жол сапасы сын көтермейді, сапалы ауыз суға қол жеткізе алмай отырған ауылдар баршылық. Шалғайдағы ауылдарда дәрігер тапшы, мұғалімдер жетіспейді, интернет жоқ. Ал Қазақстан халқының жартысына жуығы сол ауылда тұрады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Ағымдағы жылдың 10 айында ел қазынасына салықтан түскен түсім көлемі 11,7 триллион теңгені құрады деп хабарлайды Қаржы министрлігі кіріс комитетінің баспасөз қызметі. Кіріс комитетінің хабар мәліметінше жоспарда 11 триллион 316 миллиард теңгеден астам түсім түсуі керек еді. Алайда жоспар 382 миллиард теңгеге асыра орындалды. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 1,4 есеге өсті. Түсімдердің өсуіне экспортқа шығарылатын мұнайға, мырышқа, алюминийге және алтынға бағаның өсуі әсер етуде. Сондай-ақ ағымдағы жылдың 10 айында үшінші елдермен тауар айналымы 43,6%-ға өсті. Экспорт көлемі 48,3%-ға, импорт 32,5%-ға артты. Ондаған адам қар құрсауынан құтқарылды. Кей аймақтардағы ақтүтек боран мен сақылдаған саршұнақ аяз салдарынан республикалық тас жолдарда қозғалыс шектелді.
Құтқарушылардың ұтқырлығының арқасында барлық адамдар құтқарылып, қауіпсіз жерге жеткізілді. Синоптиктердің болжамынша, алдағы күндері Қазақстанда сынап бағанасы минус 43 градусқа дейін төмендейді деп күтілуде. Военной части из Ниссана номер 25. Большое спасибо. Пожарная часть. За то, что приехали на границу с Китаем. Нас вывезли. Цивилизованный мир. Спасибо. Потому что машины замерзли. Замерзали. Большое спасибо. Пожарной части. Бұл Шығыс Қазақстан облысында құтқарылған жүк автокөлігі жүргізушілері. 16 жүргізушінің біреуінің білегін үсік шалған. Оған алғашқы медициналық көмек көрсетілді. Төтеншеліктердің ауа-райы қолайсыздығында жолға шықпау қажеттігі туралы кеңесіне құлақ түрмей, айдалада адасқандар қаншаба. Төтенше жағдай министрлігінің күшімен соңғы тәулікте қар құрсауынан 45 адам құтқарылған. Табиғаттың тосын мінезінен тұрып қалған темір тұлпарлардың ішінен балалар мен әйел адамдар құтқарылып, жылыту пункттеріне жеткізілді. Құтқарылғандардың алғысы шексіз. Халықтарымызға жол ашып беріп, осындай көмектесіп отырған жігіттерге әрқашан алғысымыз мол. Ой, рахмет, айналайындар. Біз міне қанша қыстауда келе жатырмыз, міне былай ауа райы былай болады деп ойламағанбыз. 112 нөмірінен келіп жатқан SMS ескертуді ескеретін жандардың қарасы кемде кем болып тұр. Қазіргі уақытта бізде республикалық маңызы бар барлық автожолдар ашық, алайда автокөлік жүргізушілері әлде қырағы болып, ауа райының болжамдарын қадағалап отыру керек. Өйткені қазіргі уақытта ауа райы тұрақты емес, және синоптиктер қажет болған жағдайда тиісті дауылды ескертулер береді. Әрине, оларға мұқият назар аудару керек, және ауа райының ықтимал нашарлауына дайын болу керек. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнәр Омарова, ТТК 42, телеарнасы. 27-ші қараша күні Екібастұз жылу электроорталығында апат орын алды. Қарашаның қара суығында халық жылусыз және ыстық сусыз дердек қағып отыруға мәжбір. Президент бұл мәселені шұғыл түрде шешуді тапсырды. Президент Әлихан Смайловқа проблемалы жылу электростанцияларын мемлекет меншігіне қайтаруды тапсырды. Бұған Екібастұздағы жылу электроорталығының апаты себеп болды. Қалада төтенше жағдай режимі жарияланып, жедел штаб құрылды. Производилось частичное отключение магистральных сетей. Вывели магистральды желілерді ішінара істен шығардық. Мәшһүр Жүсіп көшесіндегі проблемалық учаскеде бірнеше камераның бітеліп қалғанын анықтадық. Қазір тазарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. 130-ден астам көпқабатты үй жылусыз, ыстық сусыз қалды. Тұрғындардан жылу жүйесіне зақым келтірмесі үшін суды ағызып жіберуін өтіндік. Жөндеу жұмыстары аяқталған соң үйлер жылуға қайта қосылады. Естеріңізге салсақ, 26-сынан 27-ші қарашаға қараған түні тұрғын үйлер, әлеуметтік нысан және басқа да нысандар жылусыз, ыстық сусыз қалған еді. Дорогие екібастузцы, ко мне поступает много обращений по ситуации в Екібастузе. Құрметті Екібастұз тұрғындары, маған орын алған жағдайға байланысты өте көп сұрақтар келіп түсуде. Өкінішке орай мен барлығына жауап бере алмаймын, сондықтан видео үндеу жазамын деп шештім. Мен таң атқалы Екібастұз қаласындамын. Менің бірінші орынбасарым қала әкімі, Павлодар Энерго және Екібастұз жылу электр орталығының басшылықтарымен бірлесіп жедел штаб құрылды. Бірінші кезекке балаларды қауіпсіз жерге көшіріп, эвакуациялық нүктелерді құру туралы шешім қабылданды. Шаһардағы жөндеу қалпына келтіру жұмыстары толық аяқталғанша, төтенше жағдай режимі күшін жоймайды. Апаттан бірер күн бұрын жылу электр орталығының жұмысшысы агрегаттарды жөндеу барысын камераға түсіріп алған екен. Как зимовать будем, я не знаю. Снег еще идет сверху. Күннің соңына дейін тағы 17 көпқабатты үй жылуға қосылады деп күтілуде. Әзірге барлығы 149 көпқабатты үйдің 129-ы, 15 әлеуметтік нысанның 10-ы жылуға қосылған. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнәр Омарова, ТТК 42, телеарнасы. Теректі ауданының Ақжайық ауылдық округінде тұрғындар түс тағысынан зардап шегіп отыр. Жыртқыштар қас қарайғанда ауылға кіріп, қорадағы малға ауыз салуда. Төрт түлікпен күнелтіп отырған қараша халық арнамызға хабарласып, жан айқайын жеткізді. Толығырақ тілші бейнематериалынан көрейік. Кеше таң төртте келіп тұрып қарасақ, қойларымыз, ешкілеріміз осылай болып отыр міне. Бауыздап тастаған. Бәрін тістеп. Мүрілген иттің ізі не болса да. Ақжайық ауылынан тыныштық кетті. Тұрғындар ағадал малынан айырылып жатыр. Қорадағы шопан ата төліне төрт күннен бері шабуылдап жүрген бұралқы иттер деп топшылаған тұрғындардың пайымы жаңсақ болып шықты. Ол нағыз түс тағылар екен. Түнде үш жарымда да шықтым, мен сыртқа шыққан қоянып шықтым. Просто не түгесін біз не өзім чөтіп шықты. Сосын шауып келмізге су саққа қарай келдім. Ешкі бақырып отқан жерде. Малдың бәрі ана бұрышқа тығып қойған, ана жерде өліп жатыр. Ана жаққа талап үнетіп тастаған, талап тастаған. Міне ана қойларым талап
отырып басқа істен көрген жоқ. Осы жаңағы ит па, қасқыр ма енді білмейміз, әлі анықтай алмай отырмық. Мына есіктің астынан кірген. Сосын қойларымның барлығын жарақаттап кеткен. Бір қойдың ішек қарнын ақтарып, жаңағы терісін жұлып, қалған қойлардың аяқтарынан тістеп, қойлардың барлығы қорқып қалған, қазір тұра алмайды, аяқтарын баса алмайды. Осылайша мақұлық ауылдағы 6 үйдің қорасына кіріп 23 қойды жарып кеткен. Жараланғандардың да саны аз емес. Елді мекен азаматтары кезекшілікке шығып, жағдайдың алдын алса да, жыртқыштар ебін тауып ауыл ішінде ойран салып жүр. Сенбі күні тұрғындар екіге бөлініп, ауыл шетімен тоғай маңын торуылдап қолға түсіруге әрекеттеніпті. Өкінішке орай, түс тағысы таңға жақын қойға қайта ауысталған. Ауыл әкімдігі заңнама аясында жыртқыштатуға болмайды. Қолға түсіріп, ветстанцияға тапсырсақ қауіп сейілереді дейді. Тер инспекция келді. Жергілікті полиция бөлімі, сосын жергілікті тұрғындар өздері ұйымдастырып, кезекшілік ұйымдастырып, бұл жаңағы қойларға шабуыл жасап жүрген жаңағы мақұлықтың жаман ауыз екені түнде анықталды. Жеке өзінің қосалқы шаруашылығында болғаннан кейін, қорасының ішінде болғаннан кейін бұндай жаңағы қарастырылмаған. Бұған жаңағы ауыл шаруашылық бөлімі өзі жауап береді. Біздер жаңа жергілікті әкімшілік әкімнің атынан осы мәселемен айналысатын мекемелердің барлығына хат жолдадық. Ауыл халқы түс тағысының бұлай жиі елді мекенге шабуылдауы қорадағы малға ғана емес, адам өмір үшін де қауіпті екенін айтады. Қолға түспегесін, қайта айналып әрекетін жалғастырмайтынына кепілдік жоқ. Жапа шеккен шаруалардың шығыны да өтелмейді. Өз беттерімен шара қолданса заңға қайшы әрекет деп бағаланады. Сондықтан ақжайықтықтар Ахот Бормзонның мекемесінен мақұлықты ұстауға көмектесулерін сұрайды. Қарапайым тұрғындар мамандарға жол көрсетуге дайын. Ақжайық ауылында 730 шаңырақ түтін түтетіп отыр. 2000-нан астам тұрғыны бар. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Виктор Прутков, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Тосыннан келген қаза. Бәйтерек ауданына қарасты Водник Баубақша бірлестігінің 261-ші учаскесі отқа оранып, салдарынан 1982 жылы туған азамат пен оның 10 жасар ұлы ажал құшты. Оқиға 24-ші қараша күні кешкісін орын алған. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, тілсіз жау 120 шаршы метр саяжай және оған жапсарлас 30 шаршы метр гаражды шарпыған. Әзірге өрттің шығу себебі белгісіз. Өрт орнынан саяжай иесінің және оның ұлының мүрделері табылды. Қазіргі таңда өрттің шығу себебі және кінәлі тұлғалардан анықтау мақсатында өрт бойынша іс Бәйтерек ауданының полиция бөліміне жолданды. Блогер әрі вайнер Мұрат Бірмағамбетовтың денесі Оралдан табылды. Мұрат Бірмағамбетов әлеуметтік желі қолданушыларына Марс Аткатович және Мура Мариарчи лақапатымен танымал. Оның осыдан бір апта бұрын істі-сөз жоғалып кеткені туралы мәлімет әлеуметтік желіде тараған еді. Блогер үйінен шыққаннан кейін қайта оралмаған. Осы орайда Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті өкілдері Жеңіс шағын ауданындағы 7-ші үйдің жанында 7-ші қабаттан секіріп өз-өзіне қол жұмсаған 1984 жылғы азаматтың денесін табылғанын мәлімдеді. Ол отбасына соңғы сөзін жазып қалдырыпты. Аталған оқиға 27-ші қараша күні таңғы сағат 10:40 уақыт шамасында Орал қаласындағы Жеңіс шағын ауданында орналасқан пәтерлердің бірінде орын алды. 1984 жылғы адам 7-ші қабаттан секіріп өз-өзіне қол жұмсалған. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 105-ші бабының 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Батыс Қазақстан облысының тарихи өлкетану музейінде көне жәдігерлерді сақтайтын орын жоқ. Осының кесірінен арнайы залға сыймаған көне заманның куәсі болған 200 мыңдай экспонаттың жартысын қызметкерлер қорда сақтауға мәжбүр. Олардың арасында археологиялық артефактілер де, қазақ халқының тарихынан сыр шертер баға жетпес қолөнер бұйымдары да бар. Толығырақ алдағы сюжетте. Тұрмыстық бұйымдар осыдан 2 ғасыр бұрын қолданыста болған. Музей қызметкерлері бұл заттарды аядай жерде осылай тығыз жинастырып қоюға мәжбүр. Өйткені қоймада бос орын жоқ. Музей талабы бойынша бұл бұйымдардың барлығы бөлек-бөлек орналасуы тиіс. Гүлзада Бакитова музейде 20 жылдан бері жұмыс істейді. Бірақ орын тапшылығы сол кезден бері әлі шешілмеген. Стяжкамен тартылып тұр. Жылдан жылға отырып отыр здание. Сосын деген, мысалы, біздер мынаны улаймыз әлгі тарақандардан сақтау үшін біздер уа келіп олағанда бүткіл үйісімді жоғарға шығатты, үстіндегі отырған кабинеттегі қыздар
тұншығып, жұмыс істелмейді, жөтелет, күйірлер, ауырып қалатын кездері болды. Ал бұл әйгілі күші Дина Нұрпейсованың камзолы. Негізі мұндай киім арнайы сөреде бөлік тұруы тиіс. Қазақтың маңдайына біткен талай тұлғаның естелігі қазір тар-тартпада жатыр. Бұл қойма музейдің подвалында орналасқан. Бір жылдары осы қатты бір ауа райының әсерінен жаңбыр жауған кезде бұл қоймаға су кеткенде жылдар болған. Бірақ жақсы енді ешқандай да жәдігер зардап шеккен жоқ. Заттарды бұндай жағдайда сақтау өте қиынға соғады. Сол себепті қоймалар подвалда орналасып болу керек. Музей қызметкерлері бояуы тез өшетін қағаз құжаттарды сканерлеуге кіріскен. Ал көне заттарды бұлай цифрландыру мүмкін емес. Мамандардың айтуынша, Оралды заман талабына сай жаңа үлкен музей ғимараты салынуы тиіс. Ішінде келушілерге арналған дәмханасы мен қонақ үйі де болуы керек. Бірақ жағдай шешілмесе, мұнда зат түгілі хат қояр орын табылмауы мүмкін. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Атыраулық шенділер игерілмеген ақшаға жалған акт әзірлеген. Биліктегілер құжатта Исатай ауданы Аққыстау ауылында салынып жатқан тұрғын үйге 330 миллион теңге жұмсадық деп көрсеткен. Ал іс жүзінде үш қабатты 60 пәтерлі баспана құрылысында мұндай қаржы кетпеген. Жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі өкілдері жұмысы аяқтамаған нысанның ақшасы талан таражға салынуы мүмкін дейді. Сол себепті жауаптыларды ерекше бақылауға алды. Облыс басшысына хат та жолдаған. Пәтерлер халыққа табысталғанша құрылыста антикор өкілдері бақылауда ұстайды. Осы мәселе бойынша мен облыс басшылығына хат жібердік. Содан кейін облыс әкімі екеуміз кездесіп осы сұрақты талқыладық. Талқылау барысында әкім бұл үйдің аяғына дейін жетуін бақылауға алып, өзінің қарамағындағы құрылыс басқармасына, орынбасарларына тапсырма берілді. Атырауда жұмыссыз үйде отырған көпбалалы 100 ана өз кәсібін ашпақ. Игі іс әрекет жобасының аясында жүзеге асады. Артықшылығы сол әйелдерге грант беріліп, тұрақты еңбекпен қамтылмақ. Әлеуметтік бағыттағы 4 ауқымды жобаның шарапатын ерекше балалар да көріп жатыр. Жүздеген бүлдіршін заманауи және сапалы оңалту қызметтерін алуда. Аталған бастамаларды жүзеге асыруға Самұрық қазына траст қорынан бас аяғы 300 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінген. Айта кеткен жөн, өңірде қайырымдылық бағытында 19 жоба бар. Қауіпті қосымша демеуге арналған қаражаттардың қайда жұмсалып жатыр, қандай көмек көрсетіліп жатқандығын бір ашықтықты қамтамасыз ету барысында өте маңызды бастама. Негізгі басымдық осы балаларды дамытуға, олардың денсаулығын оңалтуға арналған жобалар. Ақтөбеде көп балалы аналарға бизнес негіздері оқытылады. Оларға бала күтімімен бірге тұрақты табыс табуға мүмкіндік беретін қарапайым жобаларды бастау ұсынылды. Өңірде кәсіпкерлер палатасы жанынан тегін курстар ұйымдастырылды. Тренингке қатысушылар қандай қызмет түрлері арқылы табыс тапқысы келеді. Айдос Мәлігұл айтады. Индира Иктярова күн сайын қала маңындағы ауылдан сабаққа келеді. 33 жастағы жалғыз басты ана 5 бала тәрбиелеп отыр. Ең кішісі 3 жаста. Күн көріс үшін тапсырыс бойынша тәтті бәліштер пісіріп, десерттер дайындайды. Аспашы ана бұл үшін сәтті бизнес жобаға айналдырып, болашақта шағын цех ашуды армандайды. Мен үйде қосымша өзімнің пирогтарымды пісіремін. Жұмыстан бөлек кешке қарай үйге келген кезде мен сол пирогтарымды пісіріп, отдельно оларды сатамын. Сол шама өзімнің семьяма, жанияма қаржылай көмек ретінде. Енді соны шамалы үлкейтіп, көбейткім келеді. Сол үшін мен өзім тағы бизнес ашып, бір сол үшін тренингке қатысып жүрмін. Тренингте жеке кәсіпкерлікті ашу және интернет дүкенді іске қосу, тауарды әлеуметтік желілерде жарнамалау, сондай-ақ мемлекеттік қолдау құралдары туралы үйретіледі. Кәсіби бизнес жаттықтырушы Ержан Нұрғалиев бизнес жоспарларды әзірлеумен және тәлімгерлік қолдаумен сабақтар өткізеді. Мы помогаем монетизировать это хобби. Біз бұл хоббиді монетизациялауға, кадр жинаған кезде қателеспеуге 2 күн тренингте үйрететін боламыз. Тігін ісімен, аспаздықпен айналысатын аналарға нарыққа шығудан қорықпау үшін бәрін қалай дұрыс құру керектігін, табысты қалай көбейту керектігін айтамыз. Бизнес жаттықтырушы үй түрлігіндегі нәзік жандыларға бизнесті дамытуға бірегей мүмкіндік беретініне сенімді. Айдос Ашкенов, Шомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК қыркүйек телеарнасы, Ақтөбеден. Ақтөбеде жаңғыртылған Жеңіс аллеясы ашылды. Демалыс орны қайта жаңғыртылғаннан кейін жаңа орындықтар мен шамдар, спорттық жаттығу орындары пайда болған. Абаттандырылған аллея жайлы тілшіміз айтады.
Женіс Алиясының салтанатта ашылуына өңір башшысы Ералы Тоғжанов, белгілі кәсіпкерлер, ардагер металлургтер мен Жилгородок ауданының тұрғындары қатысты. Алаңды қайта жаңарту Ақтөбе облысының әкімдігі мен Еуразиялық топ арасында жасалған меморандум аясында жүргізілді. Қаланың тазалығына облыс тұрғындары демалатын жерлерге ерекше назар аударамыз. Бұл жобада біздің өңірдегі ғана емес, Қазақстандағы ірі компания ерекше рөл атқарады. Тұрғындардың игілігі үшін бәрін, олардың жақсы демалысы үшін біз жағдай жасауымыз керек. Мы находимся в Жилгородке, это тоже. Біз тұрғын үй қалашығындамыз. Бұл көптеген ардагерлер тұратын жер. Барлығының дені сау және бақытты болуын тілеймін. Бұл Жеңіс Алиясы Ақтөбе тұрғындарының сүйікті орнына айналады деген сенімдемін. Алияны қайта құруға 2,5 ай уақыт кетті. Мердігерден тарихи келбетін сақтау талап етілді. Мұнда олар жаңа арка салып, ұңғыманы бұрғылап, суару жүйесін құрды. Жұмыстың бір бөлігі келесі жылға қалдырылды. Посеет газон. Это будет белый клевер. Біз көгалдарды төсеуді жоспарлап отырмыз. Бұл ақпиде. Күтім жаса өте ыңғайлы болатын жақсы көгал болады. Ойын алаңы жұмсақ болады. Бейнебақылау орнатамыз. Балалар үшін де ойын алаңы ашылды. Ол жерде жарық шамдары толығымен жаңартылған. Алаңда шахмат үстелдері мен кардио жаттығу құралдары бар. 100 метровка, конечно, у нас преобразилась. Раньше нам ее тоже как-то облагораживали, но она не была такой уютной. Сейчас это целый парк, который облагораживается благодаря чуткому отношению руководства. Қалашық ауданында негізден Ақтөбе ферроқорытпа зауытын салған ардагерлер тұрады. Олардың айтуынша, ERG әлеуметтік бағдарланған компанияның үлгісі болып табылады. Жеңіс Алиясын қайта құру демеушілерге 90 миллион теңгеге шыққан. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден. Оралда мұқтаж отбасыларға киім-кешек тегін таратылды. Қайырымдылық шара мейірімді жүрек отбасы жобасы аясында ұйымдастырылды. Жоба жетекшісі Сергей Куриловтың айтуынша, оның бастамасын Орал қаласының тұрғындары қолдап, таза киім-кешек пен төсек орындарды тапсырыпты. Қайырымдылық жобасының алғашқы шарасы аясында 145 жанұя қамтылған. Шарадағы көпбалалы ана аяулым да сауапты іске атсалысып, мұқтаждарға деп 150 бөлке нанды тегін таратқан. Келесі айда мейірімді жүрек жобасының жүзеге асырылуын қолдаймын деп отыр Жомартжан. Еске салсақ, мейірімді жүрек қайырымдылық жобасының облыс орталығында іске асқанына бір айдан асты. Мы приглашаем участвовать все горожан. Орал қаласының тұрғындарын мейірімді жүрек қайырымдылық жобасына қатысуға шақырамын. Қалада бірнеше нысанда тұрмыста қолданылмайтын заттар мен киім-кешектеріңізді қабылдаймыз. Сондай-ақ, өмірлік қиын жағдайда тап болған жандар мен көмекке мұқтаж отбасыларға қолдау көрсетуге дайынбыз. Көпбалалы отбасыларға өздерімен бірге жеке басын куәландыратын құжаттар қажеттілігін еске саламыз. Ұстаздар спорттан кенде емес. Елі өсиетті, жері қасиетті, батырлық пен ақындығы қатар өрілген жайықтың төрінде орналасқан ұлыларын ұштастырған Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің профессор оқытушылары мен қызметкерлері Қазақстан Республикасы спорт шебері және спорт қайраткері, республиканың еңбек сіңірген жаттықтырушысы, халықаралық дәрежедегі төреші Жәрдемов Жұбаныш Садырұлын еске алу мақсатында волейболдан турнир ұйымдастырды. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университеті спорт залында Қазақстан Республикасы спорт шебері, спорт қайраткері, республиканың еңбек сіңірген жаттықтырушысы, халықаралық дәрежедегі төреші Жәрдемов Жұбаныш Садырұлының құрметіне волейболдан турнир өтті. Жарыс ұстаздар арасында ұйымдастырылған. Шараның басты мақсаты бар ғұмырын спортқа арнап, талай саңлақтың томағасын сыпырған, сан мыңдаған шәкірт тәрбиелеу жолында өлшеусіз еңбегі бар дара тұлға Жәрдемов Жұбанышты еске алу және ұстаздар арасында салауатты өмір салтын сақтауды насихаттау. Осындай жарыстар жиі болып тұрса, шәкірттердің де аға буынның да денсаулығы мығым, шымырда сергек боп, әлсіз аурушаң жандар қатары азаяр еді, дейді турнирді ұйымдастырушы Мерген Сүлейменов. Бұл турнирдің мақсаты осы университет оқытушылар арасында салауатты өмір салтын насихаттау. Осы жас оқытушыларға, келешек ұрпаққа, жастарға даңқты спортшы, ұлағатты ұстаз және ғалым Жұбаныш Қали Садырұлының өмір жолын үлгі ету. Насихаттау болып табылады. Бұл жарысқа осы университеттің 6 факультетінен құралған профессор, оқытушылар құрамы және қызметкерлерінен құралған 6 факультет қатысып отыр. Жарыстың тартысты өткені соншалық, бірінен бірі асып түсетін топтар өз бақтарынысына турнирге қатысушы 6 командадан топ жарып шыққан үштікті марапаттаған ұйымдастырушылар сый сияпаттарын табыстады. Ұстаз әріптестермен бірге қызу қарқынмен өткен сайысқа қатысқан еліміздің мақтанышы айтыскер ақын Жансая Мусина өз әсерімен ұстаз аға туралы естеліктерімен бөлісті.
ағамызмен кезінде қызметтес болып үлгірдік. Өте жақсы таныдық. Ағамыз осы жанын салып, облысымыздың спортын дамытуға үлес барынша қосып, шәкірт дайындап, бүгін шәкірттерінің өзі өңірімізді танытып, байрақ бәсекелерде жеңіс тұғырынан көрініп жүр. Енді бүгінгі шара өте әдемі, етек жең жинақты, керемет шара болып өтті ғой деп ойлаймын. Бұндай шаралар жиі ұйымдастырыла берсе, біздің өңірімізде педагогикалық салада қызмет атқарып жатқан қызметшілер арасында спорт дами береді ғой деп ойлаймын. Облысымыз бойынша түрлі сала мамандары күнделікті қызметтерінен бөлек спортқа көңіл бөлуіне бүгінде жан жақты жағдай жасалып келеді. Ал талай шәкірттің жүрегінен жол тапқан ұлағатты ұстаз Жәрдемов Жұбаныш Садырұлын өзі еңбек еткен қара шаңырақ күллі ел ешқашан ұмытпайды. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Оралда Fresh City журналының нұсқасы бойынша жылд үздігі 2022 марапаттау рәсімі өтті. Редакция ұжымы бұйыл 7-ші мәрте шағын және орта бизнес өкілдерінің басын қосып отыр. Біз кәсібиелерін ынталандырып, компаниялардың Қазақстандағы бизнес саласын дамытуға қосқан үлесі үшін редакция атынан алғыс білдіргіміз келеді, дейді ұйымдастырушылар. Жылд үздігі 2022 атағына лайықты деп танылған компаниялардың бірі Жусан Банк. Бүгінде екінші деңгейлі банк өз клиенттері үшін жаңа мүмкіндіктер ұсынады. 2022 жыл Жусан Банк үшін жемісті жыл болды. Ол ауқымды жұмыс нәтижесі және трансформациямен ерекшеленеді. Соның ішінде банк халықаралық ұйым тарапынан ең қолайлы веб-сайт және мобильді қосымша ретінде жоғары баға алды. Клиенттер базасы артып келеді. Бұл көрсеткіш кәсіпкерлерге онлайн қызмет ұсынатын Жусан бизнес қосымшасының іске қосылуымен байланысты. Біз тұтынушыларға бизнесті кез келген сатыда ашудан бастап салық төлеуге дейін көмектесеміз. Қаржылық ұйым жеке кәсіпкерлерге 3 жыл мерзімге дейін 100 миллион теңге көлемінде кепілсіз займ береді. Жусан бизнес интернет банкингінде кәсіпкерлердің қажеттіліктерін ескеріп, бірегей ұсыныстарын қалыптастырды. Сондай-ақ Жусан банк қызметтері аясында супермаркеттерде бонустар мөлшерін арттырды. Банктың ұйымшыл ұжымы клиенттердің уақытын үнемдеп, кез келген кәсіп иесінің дамуына мүмкіндік ұсына отырып, сенімді әрі ыңғайлы орта қалыптастыра бермек. Бүгінгі жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды www.tdk42.kz немесе әлеуметтік желі арқылы біле аласыздар. Ашық айтып, анық ақпарат тарататын ТДК 42 арнасы әр үйдің төрінде қосылып осын. Амандықта жүздескенше.